Мақтаншақтық туралы мақал-мәтелдер. Жапалақ мақтанса, жардан қоян алдым дер. Жаман мақтанса, жақсының жағасынан алдым дер. Жақсымын деп мақтанба, халық айтпай. Батырмын деп баптанба, барып қайтпай. Ақ сұңқар ұшқырмын деп мақтанба, алдында құрулы торлар бар. Арғымақ жүйрікпін деп мақтанба, алдында алуан орлар бар. Ат қартайса жасқаншақ болады, ер қартайса мақтаншақ болады. Барамын деп мақтанба, жарлық бар. Көппін деп мақтанба, жалғыздық бар. Мақтанып жүрмей, сақтанып жүр. Екі батыр мақтанса, батырлығы мен барлығын айтар. Екі жаман мақтанса, ұрлығы мен қарлығын айтар. Бай баласы мақтанса, жылқыдан жорға міндім дер. Би баласы мақтанса, парадан шапан кидім дер. Басым бар деп топтанба, малым бар деп мақтанба. Ақылды мақтанса, істі тындырар. Ақылсыз мақтанса, аяғын сындырар. Бай мақтанса табылар, кедей мақтанса шабылар. Батыр мақтанса бір оқтық, бай мақтанса бір жұттық. Барынша бөсіп мақтанғанша, тілді тістеп ұстаған жөн. Мақтанып жүрмей, сақтанып жүр. Жағымпаз жасқаншақ, жаман мақтаншақ. Жапа шегіп жай жату жасқаншақтың белгісі. Аспандағы айда ту мақтаншақтың белгісі. Мақтаншақты мақтасаң, басыңа секіреді. Мақтаншақ бар ақылын мақтанға тауысады. Жақсы мақтанса, есебін табар. Жаман мақтанса, қатыны сабар. Мылтығыңның күмісін айтпа, тиісін айт. Өз үйінде ойы оймаған, кісі үйінде сызу сызады. Үрмеген ит кісі қаппас. Ер өнермен мақтансын. Жаман адамға мал бітсе, жақынын танымас. Асқанға аспан да аласа.
Өз көшесінде жаман итте жолбарыс. Өзім есек бола тұрып, түйені жетектедім. Еңкейгенге еңкей, басың жерге жеткенше, шалқайғанға шалқай, төбең көкке жеткенше. Семіздікті қой ғана көтереді. Аспанға айды бір-ақ шығардым. Арыстан асқынса айға шабар, ақымақ асқынса анасын сабар. Саяз су сарқырап ағады. Аяз би әліңді біл, құмырсқа жолыңды біл. Тауық шақырғанға таң атпайды. Көзінше мақтама, сыртынан даттама. Білемін деп мақтанба, сенен де білгіш табылар. Тігілмеген етігіңді мақтама. Тағасының күмісіне мақтанба, атының жүрісіне мақтан. Тентек өзін дәу санайды, жантақ өзін бау санайды. Мақтанған мастан бетер. Көзіне мақтаған көлгірдің сөзі, сыртынан мақтаған көңілдің сөзі. Құлды мақтайын десең алысқа сат. Мақтаншақ өз дамбалын былғайды. Құдайдың кенже ұлындай. Дүрмек бар жерде даңғой бар. Сылдыры барда салмағы жоқ. Қотыр қолда қол аса қина. Оттай орақшы, жаудай қарақшы. Ісінбе кеберсін, тасыма төгілерсін. Есердің мақтағаннан естінің даттағаны артық. Пайда мақтан әуес қой, шайтан ісі. Ескі бай аяншақ келер, жаңа бай мақтаншақ келер. Мақтаншақ мүншіл келеді, қызғаншақ күншіл келеді. Мақтаншақтың қазаны бос қайнайды.
Өзіне өзі ғашық болушылық бұл адамның үлкен соры. Бұл ең алдымен өзімшілдікті, күншілдікті туғызады. Тумай жатып толдым деме, толмай жатып болдым деме. Өзін өзі мақтау адамды кемітеді. Мақтан қума, бірақ бар күшіңмен мақтауға лайық әрекет жасауға тырыс. Ерлік жайында су жүректер, ізгілік жайында арамзалар бәрінен де көп айтады. Алтын жалатқан қару сияқты мақтаншақтардың да іші тысына сәйкес келмейді. Зат неғұрлым жеңіл болса, бос болса, соғұрлым орынды көп алады. Мақтаншақтық та сондай. Ақымақтық пен атақ құмарлық айырылмас достар. Өзіне өзі масаттану мен өзін өзі дәріптеу бақытсыздық. Ол қасиеттер адамды ақымақ жасайды. Кім өзін құрметтесе, сол бақытсыз. Бірақ оның есесіне өзіне әбден көңілі тоқ адам ақылсыз. Ешқашан ешбір жағдайда өзіңнің даңдайсуыңа да, менмендікке салынуыңа да жол берме. Кедей бай болсам дейді, бай құдай болсам дейді. Қадір білмейтіндерге қадіріңді кетірме. Айдағаны бес ешкі, ысқырғаны жер жарады. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. 5 нәрседен қашық бол, 5 нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ. 5 дұшпаның білсеңіз, талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым ойлап қой. Абай Құнанбаев. Құрметті достар, видеоны соңына дейін қарағаныңыз үшін мың алғыс. Менің арнамды қолдағаныңыз үшін рахмет. Лайк басып, видеоның астындағы подписаться сөзін және қасындағы қоңырауды басып қойыңыз. Достарыңызбен бөлісіңіз. Сіз біз болып, қазақтың керемет мақалдарын жарыққа шығара берейік. Мақалды жарыққа шығаруға деген ынтамды көтергеніңіз үшін мың алғыс. Барлығыңызға рахмет достарым. Игі тілекпен Темірбай Гүлжанат және Білім ТВ арнасы. Келесі кездескенше күн аман.